қазақстанда миллиондаған абонент мобильді құлдық қамытынан құтылатын күнді тағытсыздана күтуде жақын парламент байланыс туралы заң жобасына түзетулер енгізбек оған сай енді елімізде нөмірді өзгертпей яғни сол нөмірмен басқа ұялы операторға ауысуға жол ашылады қызметтің бұл түрі тегін болады мамандар оның іске қосылуы операторлар арасында бәсекелестікті артырып мобильді байланыс бағасын төмендетуге септігін тигізеді деп санайды жаңа механизмді енгізушілердің айтуынша басқа операторға өту үшін оның кеңсесіне барып абоненттің аты жөні толтырылған өтіні шазу керек бұл үшін қолыңызда жеке куәлігіңіз болса жетіп жатыр компания қызметкері нөмірдің соңғы екі айда тек серіп, абонентті 4 сағаттың ішінде басқасына көшіруге міндетті ал қызметтің бұл түрі өзге елдерде қалай жүзеге асуда мәселен литвада мобильді қолдық осыдан тоғы жыл бұрын жойылған екен вильнюске арнай барып келген әріптесіміз айнұр байжігіт литвадағы бұл құбылыстың барлық салдарымен танысып қайтты